Бұл қандай да бір себептермен бүгінге дейін қаралып келген емхананы басқасына ауыстыруға беріліп жатқан мүмкіндік. Бір жағынан емханалар арасындағы бәсекелестікті арттыру көзделген. Дәрігерге де емделушіге де тиімді тұстары көп. Емханаға ерікті тіркелу науқаны бүгін бастала салысымен қаладағы нөмірі 2-ші емханаға 4 адам өз еркімен тіркеуге тұрып үлгеріпті. Бұрын мында қаралған емханамызда өздерінің жеке үй мәселесіне байланысты, қоныс аударуларына байланысты Ситидегі қарғалы емханасына кетті. Бірақ осы науқан кері басталуына байланысты қайтып өзімізге келіп жатыр. Қалалық нөмірі 2-ші емханада жалпы 65 мың тұрғын тіркеуде тұр. Бұл жерден әзірге бірде бір адам өзге емханаға ауысып үлгермеген. Дәрігерлер әртүрлі жағдаймен өзге емханаға ауысқысы келген тұрғындар болса, оларға еш кедергі жоқтығын айтып отыр. Ал осы емханада адам саны белгіленген көлемнен көбейіп кетсе, қосымша бөлімшелер ашылып, дәрігерлер жұмысқа тартылуы мүмкін. Бүгінгі 15-ші қыркүйектен 15-ші қараша аралығында емханамызда компания прикрепления деген ұсыным бойынша халықтар келіп тіркеліп жатыр. Халықтардың ерікті келіп тіркелу науқаны басталды. Бүгінгі бірінші күнімізге 4 адам келіп тіркелді. Арнайы ЭЦП ключі арқылы тіркеліп жатырмыз. Бүгінгі бастамамыз жақсы. Таңдап алған медицина ұйымына тікелей барып тіркелуді бүгінде аса қажеті жоқ. Электронды үкімет порталы арқылы тіркелу мүмкіндіктері қарастырылған. Халықтың санына байланысты емханалар қызмет көрсету үшін тапсырыс алады. Емхана дәрігерлері науқасқа дайындық алдын ала жоспарланғандықтан тұрғындарға таңдаған емханаға тіркеуге тұру барысында еш кедергі болмайтындығына сендірді. Раушан Сисенбаева, Алексей Уразов. Тәулік.